Білім беру саласындағы әдістемелік жұмыс және ақпараттық технологиялар орталығы облыстық білім басқармасымен бірге үздік білім беру ұйымы атты байқау өткізіп жатыр. Оған өңірдің 14 мектебі қатысып жатыр. Жеңімпазға аймақ басшысының гранты беріледі. Байқауға қатысушылардың арасында Тайынша аудандағы нөмір 2-ші Чкалов орта мектебі бар. Білім ошағының атынан директоры Байғали Бөгенбаев келген. Оның айтуынша мектепте 100-ден астам оқушыға 25 педагог заманауи тәсілмен сабақ береді. Сондықтан болса керек, балалар облыстық тіпті республикалық олимпиадаларда жыл сайын жүлдегерлер қатарынан көрінеді. Одан қалды, ОБТ бойынша да мектептің көрсеткіші жоғары. Мектебімізді бірінші рет қатысқалы отыр. Әрине, бұл конкурсқа келген кез келген сайыскер мектеп ұжым болсын, немесе жеке тұлға болсын, барлығы да жақсы бір үмітпен келеді, жүлделі орындарға ие болсақ деп. Енді оның барлығын алдағы жұмысымыздың нәтижесі көрсетеді деген ойдамын. Бүгінге дейінгі енді біз 21 жылдық тарихы бар шағын жинақты мектеп болсақ та дегенменен сол жылдардың ішінде біраз үлкен жетістіктерге жеттік. Әрине, сол жетістіктердің нәтижесі бүгінгі осы сайыстың әділқазылар алқасының назарына ұсынылатын болады. Егер сәтін салып үздік атанып жатсақ, облыс әкімінің грант ретінде берілген қаржыны мектебіміздің материалдық базасын жақсартуға жұмсаймыз, дейді Байғали Бөгенбаев. Биыл байқауға 14 білім беру ұйымы қатысқан. Данный конкурс проводится уже с 2013 года. Байқау 2013 жылдан бері өткізіліп келеді. Барлық ережелері Қазақстан Республикасының білім және ғылым министрлігі тарапынан белгіленген. Мақсат педагогикалық және басқарушылық жақсарту, басқару менеджменті бойынша үздік стратегияларды талдау, қорыту және тарату, білім беру ұйымдарының педагогтары мен басшыларының кәсіби деңгейін көтеру. Аудандық және облыстық байқау екі кезеңнен тұрады. Жеңімпазға 20 миллион теңге көлемінде облыс әкімінің гранты беріледі. Нұрсұлтан Тілектесов, Әділ Нұржанов, жаңалықтар қызметі.